Диндил студио арнасы ұсынады. Диндил студия арнасына тіркеліп, лайк басып, қолдай отырыңыздар. Әлемнің таңғажайып ағаштары. Ең аумағы үлкен ағаш, бәріміз білетін фикус тұқымдас баньян ағашы. Оны тоғай ағаш деп те атайды. Себебі баньянның діңі басқа ағаштар секілді біреу емес, бірнешеу. Оның жас шыбығы жан-жаққа бұтақтарын жаяды. Ал бұл бұтақтардан жапырақтар ғана емес, тамырлар да өсіп шығып, төмен иіледі. Мұндай тамыр жерге жетісімен-ақ жуанданып, ағаштың тағы бір діңіне айнала бастайды. Ең үлкен баньян ағашының 4000-нан астам діңі бар екені анықталған. Бұл деген тіпті де тоғай ағаш емес, нағыз орман ағаш емес пе? Сүт ағаш Бразилияда өседі. Кейде оның жергілікті тұрғындар сиыр ағаш деп те атайды. Бұл ағашты сау үшін қабығын тіліп жіберу қажет. Сол сәтте-ақ тосқан ыдысыңа аппақ сұйық зат аға бастайды. Осынау ағаш шырынның түсі ғана емес, дәмі де сүтке өте ұқсас. Америкадағы ең биік ағаш секвойя. Қайсы бір жылдары үндістер бір секвойяның діңін тесіп, үлкен ойық ұзындығы 9 метрлік туннель жасапты. Одан қазіргі жүк машиналары еркін өте алатындай екен. Ал басқа бір кәрі секвойяның түбірі би алаңын жасауға жарапты. Мерекелерде оның үстінде шағын оркестр ойнап, 15 жұп бишінің шыр көбелек айналуына орын жетіпті. Ал сол сәтте алаңның шет-шетінде 20 шақты көрермен биді тамашалап, еркін жайғасып отыра алады екен. Шұжық ағашының ұзындығы жарты метрдей. Әр жемісі сыртқы түрі жағынан кәдімгі шұжыққа ұқсас. Бірақ амал қанша ол жемістер жеуге жарамайды. Дүние жүзіндегі ең биік ағаш австралиялық алып эвкалипт. Ол Австралияда өседі. Биіктігі 100-110 метрге жетеді. Баяғыда бір кедей адам осы ағаштың әбден қурап, омырылып қалған біреуінің түбірін ойып, өзіне және отбасына үй жасайды. Түбірдің ішіндегі қуыстың кең болғандығы сондай, тіпті ат қорасында соның ішінде жасапты дейді. Үндістанда, Индонезияда, тағы басқа да тропиктік елдерде нан ағаш өседі. Әрине оның бұтақтарында батон да, бөлке де, тоқаш та салбырап тұрмайды. Алайда пішіні домалақ, әрқайсының салмағы 30 килограммдай ап-бауыр жемістері болады. Жергілікті тұрғындар бұл жемістің жұмсақ етін күлге көміп, күлшеп пісіреді. Оның дәмі нағыз нанға ұқсайды. Дүниедегі ағаш атаулының ең қаттысы темір ағаш. Бірақ осылай деп әртүрлі ағаштар аталып жүр. Кавказда самшит темір ағашы өседі. Оны жергілікті халықтың өзі де демир ағаш деп атайды. Тропиктік елдерде мұның қарағаш дегенде түрі бар. Бұлардың барлығы да тастай қатты. Оларға оңайлық пен балта да батпайды, пышақ та өтпейді, және өздері өте ауыр. Су бетінде қалқымайды. Тас секілді дереу су түбіне шөгіп кетеді. Темір ағаштың кейбір түрлерінен тіпті машинаның ұсақ бөлшектерін де жасайды. Бейне нағыз темірдің өзінен жасағандай. Өзінің биіктігі мен мықтылығынан талай ағашыңнан асып түсетін бір шөп бар. Одан қармақтың сабын, шаңғының таяқтарын жасайды. Бұл өсімдіктің аты бамбук. Дүниедегі ең биік шөп міне осы. Жас бамбук күніне жарты метрдей өседі. Бірақ мұндай қарқын онша көп уақытқа созылмайды. Бар жоғы 40 күн ғана. Әйтпесе, ол көкпен таласып бұлтқа да жеткен болар еді. Бамбук ауа райы ыстық елдерде өседі. Дегенмен, қиыр шығыс пен Кавказда да бар. Әсіресе ол Вьетнамда, Қытайда, Индонезияда, Үндістанда, Африкада аса қалың. Ал мынау кампит ағаш. Ол Үндістанда, Жапонияда, Қытайда өседі. Бұл ағаш Қырым мен Кавказға да әкелінген. Кампит ағашының күнге кептірілген жемістері кәдімгі кампиттің өзінде дәмді де тәтті. Егер де саған ұнаса, осы арнаға жазыл.